Еліміздің аналитикалық ұйымдары мен зерттеу институттары алғаш рет жаһандық форумға қатысты. Бүгін Астанада Қазақстандағы ақыл-ой орталықтарының рөлі атты конференция өтті. Жиында мемлекетіміздің саясаткерлері, экономистері, әлеуметтанушылары мен түрлі саладағы сарапшылары ақыл-ой орталықтарының жұмысы мен дамуына қатысты пікірлерін білдірді. Еуразиялық зерттеулер бағдарламасы жетекшісі Руслан Ізімовтің айтуынша, осындай орталықтар ішкі және сыртқы саясаттың қалыптасуына әсер етеді. Яғни олардың маңызын арттыру қажет. Жалпы бүгінде елімізде 30 шақты ақыл-ой орталығы бар. Келешекте олар бірлесіп жұмыс істемекші. Соған байланысты конференция соңында ұйымдар ынтымақтастық меморандумын бекітті. 6,5 мың, 7 мың институттың рейтингісін жасап, ішіндегі ең мықты институттарды анықтайды. Ал біздің қазіргі уақытта Қазақстан бірнеше институт сол рейтингке енген, бірақ әлі жаңағы рейтингте деңгей әлі төмен. Соны біз сол рейтингтағы алғашқы орында тұрған елдердің тәжірибесін қарастыру жағы қаралды.